Қайырлы күн баршаңызға. Менің арнама қош келдіңіз. Арнаға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Қазақша контентті қолдай отырыңыз. Көп рахмет. Нұрдың адам атаға көшуі. Адам атаға жан кіргізу кезінде Тәңір тағала рухты жаратып, денеге кір деп әмір етті. Рух жансыз, қараңғы балшық тәннің ішіне кіруге қорқып тұрды. Әрі жансыз дененің иісі де жағымсыз еді. Ұлық Алла Мұхаммедтің нұрын жансыз дененің маңдайына қойып еді, суық тән тартымды боп шыға келді. Сосын барша періштеге құйқылжытып, жеті сазбен зікір айтуды бұйырды. Адамды қоршай қаптаған қисапсыз періштелер сазда өндермен зікір айта бастады. Таздың ырғағына елтіген рух Мұхаммедтің нұрына қарай тартыла түсті. Бір сәтке өзін ұмытып, мастық халге түсті. Сол кезде Жебірейіл періште оны балшық тәнге жайғастырып үлгерді. Тәнге жайғасып болған соң, адам ата пейіште тіршілік кешіп жүрді. Бір күні ол пейіш қақпасының маңдайшасындағы бір жазуды көрді. Онда «Ла илаха иллалла Мұхаммаду Расулла» деп жазылған екен. Адам ата Құдайдан: «Уа Алла, сенің ұлық есіміңмен қатар тұрған кімнің есімі?» деп сұрайды. Алла тағала: «Әй адам, ол сенің ақырдың соңында шығатын ұрпағың, ең соңғы пайғамбар, менің сүйікті досым, есімі Мұхаммед. Мен оны барша әлемге шапағат етуші, рахмет етіп жіберемін» деді. Оның менен қандай айырмашылығы бар? Адам, әдепті бол. Егер ол болмаса, мен мына аспанды, жерді, аршы мен күрсіні, барлық мақлұқатты, тіпті сені де жаратпас едім. Барлық әлем сол пайғамбардың шарапатынан тұр. Оған көп салауат айт» деді. Адам таң қалып тұрып қалды. Барша періштелер мен хорлар қызмет етіп жүргендіктен өзін асыл сезінуші еді. Оның ішінен сонда бұл менен артық болғаны ма? Егер мен күнәға ұрынсам, ұрпағым маған қалайша шапағат қылады деген күмәнді ой кеудесін торлады. Сол сәтте ұлық Алла: «Әй адам, бұл Мұхаммед менің хабибім. Ол 18 000 ғаламға шапағат етеді. Оның ішінде сен де барсың. Оның ұлылығын осыған қарап-ақ тани бер. Ақырдың соңында шығатын ұрпағың болса да, ол саған шапағат етеді. Оған берілетін көркем мінез құлық бірде-бір адам баласына нәсіп болмайды. Мұхаммед әділдіктің де, әдептің де, иманның да айнасы болады. Мұхаммедтің әдебіне, мінез құлқына еліктеп, әділдіктен таймаған адам ұрпағы махрұм болған аталарына шапағат етеді. Оларды еске алып, Құран оқытып, дұға жолдайды» деді де Жебірейілге: «Адамның кеудесіндегі күпір ойды ойып алып, көміп таста. Күмән иманды жояды» деді. Жебірейіл күмәнді ойды адамның көңілінен сылып алды да пейішке көмді. Одан бидай өсіп шықты. Кейін келе адам ата мен Хауа ананың пейіштен қуылуына осы дақыл ақыры себеп болды. Адам ата жұмақта жүргенде қаз қатар тізілген үлкен күрсілерді көреді. Олардың ішінде бір күрсі айрықша үлкен екен. Төңірегінде тағы да 4 үлкен күрсі тұр. Айналасын мыңдаған күрсі және қоршапты. Адам ата: «Иә Алла, тақ менде ғана деп ойласам, мұнда өте көп екен, әрі менің Хаджар әл-Асуд тағымнан үлкен ғой. Бұл кімнің орны?» деп сұрады. Ұлық Алла: «Бұл менің досым Мұхаммед пен 4 шадиярдың, барша 124 000 пайғамбардың сұхбаттасып отыратын мекені» деп жауап берді. «Мұнда тек пайғамбарлар ғана отырады ма?» деп сұрады. Әділдіктен танбаған, қара қылды қақ жарған, шадиярларды дос тұтқан,
бөтеннің айыбын жапқан, хақ жамалына ғашық болған барлық құлдарым пайғамбарлар сұхбатына қатыса алады деді. Адам ата, Мұхаммедтің күрсісіне отырып көрсем бола ма деп сұрады. Алла тағала рұқсат етті. Адам ата күрсіге шығып отырды. Адам ата пейіште жүргенде барлық періштелер оған телміре қарап, рахатқа батып отырушы еді. Адам ата Аллаға: «Я Алла, неге барша періште маған телміре қараудан жалықпайды? Бұл не хикмет?» деп сұрады. Ұлық Алла: «Сенің беліңде Мұхаммедтің нұры бар. Кейінгі ұрпағыңа сен арқылы беріледі. Олар сол нұрдан ләззат алады» деді. «Оны мен де көрсем бола ма?» деді. Ұлық Алла белдегі нұрды адамның бас бармағына көшіріп берді. Сол кезде адамның бас бармағы сәуле шашып шыға келді. Артынша 4 саусағы да жұлдыздай жылтырап жанды. Адам ата: «Я Алла, не себепті 5 саусақ бірдей нұрланды?» деп сұрады. Ол: «Мұхаммедтің серігі, барша үмбетінің достары 4 шадиярдың нұры. Олар ақырдың соңында Мұхаммедке серік болатын Әбу Бәкір, Омар, Оспан, Әли. 4 шадияр Мұхаммедтің дініне тірек болады» дейді. Адам ата содан бастап оң қолын белден жоғары ұстайтын болды. Адам жаннатта жалғыз жүрмесін деп, Алла тағала оған жұп жаратады. Ол ұйқыдан оянған кезде ақ жаулық жамылған әдемі келіншекті көрді. «Я Алла, бұл кім?» деп сұрады. Ұлық Алла: «Бұл Хауа, сенің жан-жарың, өмірлік серігің болады. Бар, жаулығын ашып жүзін көр, жарыңмен таныс» деп бұйырды. Адам ата адал жарына тақап барып, ақ желекті ашып, оның ай дидарына көз салды. Сол кезде екі беті иба мен ұяттан нарттай боп қызарып тұрған Хауана оң қолын оң тізесіне қойып, еріне бірінші рет иіліп сәлем етті. Адам ата ессіз ғашық болып, Хауаның қолынан ұстаған сәтте, ұлық Алла: «Әй адам, әуелі қалыңдығының қалың малын төле» деді. «Я Алла, мен оның қалың малын қалай төлеймін? Мендегі бар мүлік өзіңдікі, тіпті үстімдегі киімді де сен бердің» деді. Сонда Тәңір тағала: «Ақырдың соңында шығатын сүйікті пайғамбарың, өзіңнің ұрпағың Мұхаммед пайғамбарға салауат айт» деді де, салауат айтудың үлгісін Адам атаға өзі үйретті. Адам ата Мұхаммед пайғамбарға 10 рет салауат айтты. Содан бастап үйленгенде қызға қалың мал беру дәстүрі сүндет болыпты. Жебірейіл періште Адам ата Хауананың некесін қиып, екеуі үйленді. Назарларыңызға көп рахмет.